Еліміздегі радиология саласының болашақ мамандары оңтүстік Кореяда тәжірибе алмасады. Бұл мүмкіндік Астанада өткен 7-ші Еуразиялық радиологиялық форум аясында белгілі болды. Қазір Қазақстанда диагностикалау саласында 3000-ға жуық маман бар. Технология жеткілікті болғанымен кадр тапшылығы мәселесі әлі күнге дейін өзекті. Басқосуда әлемнің 25 елінен келген білікті мамандар рентген радиология қызметі, сәулелі диагностика, ядролық медицинадағы жаңа технологиялар туралы тәжірибелермен бөлісті. Елімізде дендеп тұрған жүрек қан тамыр, өкпе туберкулезі, сүт без обыр сияқты ауруларда ерте анықтаудың тың тәсілдері де дәл осы жиында айтылды. Қазір елімізде бұл сала қарқын дамып келеді. Европалық радиология қауымдастығының толыққанды мүшесі болуымыздың өзі үлкен мәртебе. Әлем тәжірибесінен қалыс қалмау үшін барымызды салып жатырмыз. Жалпы сапалы емдеудің 90% нәтижесі дұрыс диагноз қоюға байланысты. Осы тұрғыда Қазақстандық мамандар үшін мұндай форумдардың маңызы зор.